Кеш жарық, всем доброго вечера. Бүгін біз ілік септікпен танысамыз. Сегодня мы с вами будем знакомиться с родительным падежом. Мысалы, қазақ тілінде ілік септік. Ілік септіктің сұрақтары кімнің, ненің, я? Бұл меншікті білдіретін сұрақ. Мысалы, кімнің баласы? Менің балам. Кімнің ойыншығы? Баланың ойыншығы. Біз ілік септікте нын, дындын, тын жалғауларды қосып, кімнің заты, кімнің баласы, кімнің досы дегендей сондай сұрақтарға жауап береміз. Орыс тілінде бізде кішкене басқаша. Родительный падеж орысша кого, чего, чей, чья, чье, чьи деген сұрақтарға жауап береді. Қазақша аударғанда кімнің ненің болады, бірақ та сонымен бірге бізге осындай сұрақтар жүреді. Мысалы, какой, каких, какого, қандай деген сұрақтар, содан кейін неше, сколько, қайдан, откуда. Осы сұрақтарға қазір біз мысалдарды келтіріп көреміз, қай жерде қалай пайдалануға болады, где мы как можем использовать. Мен айтатыным сізге, мысалы, родительный падеж дегенде сіздер тура ойламаңыздар, қазақ тіліндегіндей ілік септік. Ол кішкене басқаша. Бұның функциясы, қызметі кішкене басқаша болады. Қазір мысалдарға қарап сіздер көресіздер, қалай жұмыс істейді родительный падеж орыс тілінде. Бірақ бұл септік өте маңызды септік. Бұны жақсы жаттап, үйреніп, таблицаларға қарап, жалғауларды көріп, үйрену керек. Айтатыным тағы, мысалы, категория рода дейміз, орыс тілінде мужской род, женский род, средний род. Мысалы, бізде зат есім, имя существительное, содан кейін прилагательное, сын есім бірге жүреді. Мысалы, үлкен үй, большой дом, әдемі бала, красивый ребенок. Осы сөздерді біз септегенде, зат есімдерде, мысалы, зат есімді большого дома, нет чего, нет дома, нет какого дома, большого дома. Дом мужской род болса бізде, большого, большой, прилагательный, ол да мужской род болып кетеді. Мына жерде прилагательный сын есімге біз мужской родтың жалғауын қосамыз. Сын есімде зат есіммен бірге болады. Бір қосымша, бір морфема қосылады бізде. Немесе әдемі бала, әдемі кого? Ребенка. Ребенка. Какого ребенка? Красивого ребенка. Енді әрі қарай көрейік. Мысалы, родительный падеж, ілік септік тағы қалай жұмыс істейді. Мысалы, есть деген сөз бар, бар деген сөз именительный падеж болады, атау септік. Орыс тілінде бар, атау септік. Родительный падеж бізде жоқ деген кезде біз родительный падежға қосып кетеміз. Сонда көрейік. Мысалы, есть что? У меня есть что? У меня есть зимняя обувь. Бұл атау септік. Менде не бар? Менде қысқы аяқ киім бар. Бірақ менде не жоқ? Чего у меня нет? Мына жерде жоқ болған кезде бізде жаңағы осы сөзіміз ілік септікке кетеді. Превращается в родительный падеж. Нет чего, нет зимней обуви. Зимней. Міне қараңыздар. Егер бізде сөзіміз женский род, в женском роде будет стоять, допустим, обувь деген сөз болсын, на мягкий знак заканчивается, немесе песня, өлең деген сөз, на я заканчивается. Сонда біз ілік септікте бізде и болады. Нет чего, нет песни, нет чего, нет обуви. А дыбысқа аяқталса, работа, нет чего, работы. Сонда мына жерде бірге бізде сын есім кетеді. Қалай болады? Зимняя обувь, зимняя песня. Нет чего, нет зимней обуви. Нет зимней песни. Песни зимней песни. Сонда бізде сын есім я болса, ауыстырғанда ілік септікте ей болады. Сын есімде бізде қандай деген зимней болады. Егер ая болса, интересная работа. Нет интересной работы. Мына жерде бізде ая болып тұр, прилагательный бізде ая соған аяқталады. Сонда нет какой работы?
нет интересной работы. Работа болса, работы. Нет красивой одежды. Адема киім жоқ. Егер бізде... Одежда, да, это тоже женский род. Одежда. Сонда одежды. Сонымен не көреміз біз? Егер бізде зат есім, атау септікте я, содан кейін немесе мягкий знак, содан кейін а дыбыстарға аяқталса, осы дыбыстар болса, бізде ілік септікте в родительном падеже осы дыбыстар иға ауысып кетеді, а дыбысы ыға ауысып кетеді. Сонда сын есімдерде я болса ей болады, а я болса ой болады. Ой болады. Какая, прилагательное. Сын есімнің сұрағы қандай қазақ тілінде? Какая красивая песня. Нет красивой песни сейчас. Нет зимней обуви. А теперь нужно запомнить следующее. Если у нас в слове существительное в атау септік в именительном падеже есть буква Г, Х, К, Ж, Ш, Щ или Ч, допустим, книга, то когда мы склоняем это слово, у нас будет книги. И, не «ы», а «и» всегда. После этих согласных при склонении в родительном падеже всегда будет звук «и». После «а» – «и». Книга, книги, подруга, подруги. Допустим, дача, дачи, дачи. Осы даусыз дыбыстардан кейін а дыбысы болса, ілік септікте біз и дыбысын жазамыз. То есть нужно вот это все запомнить. Есте сақтау керек осы ережені. Ары қарай көрейік. Егер бізде средний род болса, мысалы, у меня есть модное стильное пальто. Модное пальто. У меня нет, жоқ менде, я? Нет модного пальто. Енді әрине пальто деген сөз ол өзгермейді. Пальто, кофе деген сөздер, я? Пальто, пальто. Нет чего, нет пальто. Нет какого пальто? Модного. Қандай пальто жоқ? Сәнді пальто жоқ. Менде, я? Сәнді пальтом жоқ. Сонда мына жерде қалай айтамыз, қалай көреміз? Мысалы, пальто, о, нет чего, пальто исключение, басқа сөзді алады, я? Мысалы, окно, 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 я? Нет чего, окно, нет чего, нет окна, нет окна, в доме нет окна, в доме нет какого окна, в доме нет большого окна, яркого окна. Если слово заканчивается на «е», море, нет моря, нет моря, теплого моря болады. Сонда средний родта бізде көп сөздеріміз о, содан кейін е дыбыстарға аяқталады. Ілік септікте аға ауысады, содан кейін е, яға ауысады. Прилагательныйдарға келсек, сын есімдерді көрсек, онда бізде ое болса о го болады, е болса е го болады. Я. Мысалы, у нас нет общего дела. На небе нет яркого солнца. Нет чего, нет солнца, нет какого солнца, яркого солнца. Модного пальто. Типа там. Мужской род, да? Новый ноутбук. Я купил новый ноутбук, у меня есть новый ноутбук. Мужской род, нулевое окончание, жалғауымыз жоқ. Нет чего, нет нового ноутбука. Ноутбука нету, да? Но нет нового, какого. Енді көрейік, мужской род бізде қалай болады? Если, егер бізде сөзіміз мягкий знак осыған аяқталса, онда я болады. Допустим, конь, коня. Есть конь, нет кого, нет коня. Если нулевое окончание, телефон, жалғау болмаса, нет чего, нет телефона.
Если у нас и, қысқа и болса, онда чего? Чая. Есть чай, нет чая. В родительном падеже элексептікте бізде мягкий знак яға ауысады, нулевое окончание а болады и я болады. Енді сын есімдермен бірге көрейік. Например, прилагательное сын есім добрый, добрый конь. Нет доброго. Какого? Қандай доброго. Я доброго коня. Синий, синий. Нет синего телефона. Синего телефона. Большой, большой телефон. Нет большого телефона. Вкусный чай, вкусный чай. Горячий чай. Нет вкусного чая. Нет горячего чая. Сонымен қайтадан көрейік, давайте посмотрим. Міне, бар, есть, бар, атау септік. Настоящее время осы шақта бар, менде бар. Зимняя обувь. Енді родительный падеж. Жоқ, менде жоқ. Зимней обуви. Обуви, обуви, зимняя, зимней. Интересная работа. Есть работа. Какая интересная? Нет, нет. Чего? Нет работы. Какой работы? Интересной. А я, ой, работа, работы. Болады. Есть пальто. Пальтом бар. Пальто есть. Модное пальто. Нет модного пальто. Пальто слово исключение. Пальто бізде септелмейді. Пальто, пальто осылай қала береді. Яркое, теплое, синее море. Нет. Какого моря? Синего, теплого моря. Мужской род. Новый ноутбук. Есть новый ноутбук. Нет нового ноутбука. Нет чего, нет нового ноутбука. Ну, это же множественное число. Теперь вот это, да? Бұл жаңағы бізде осы шақ болды, настоящее время. Енді мені көрейік. Келер шақ, содан кейін өткен шақ. Келер шақ, өткен шақ. Был, была, были, было. И будет. Болды, болады дегендей. На жерде не болады, кім болады. Именительный падеж, атау септік. На жерде не будет. Не будет или не было. Родительный падеж болып шығады. Егер болса, бұл именительный падеж. Болмаса, бұл родительный падежге, элексептікке ауысып кетеді. Не будет чего, не было кого, не было чего. Мысалы, например, у меня было что? У меня было хорошее образование. Средний род. У меня было образование. У меня не было чего? Образования. И я. На жерде де бізде солай болып тұр, Образование. Образование. У меня будет хорошее образование. У меня не будет хорошего образования. Келер шақ, өткен шақ бірдей болады. Мужской род, допустим. У меня был друг. Нулевое окончание. У меня был друг. У меня будет друг. Менде досым болады. У меня будет друг. У меня не было друга. Друг, друга. У меня не будет друга. Нулевое окончание мужской род переходит на а. На жерде біз көрсеттік. Нулевое окончание переходит на а. У меня была подруга. У меня была подруга. Не было подруги. Женский род. А переходит на и. У меня была подруга. У меня не было подруги. Бірдей болып тұр. Өткен шақ, келер шақ бірдей болады. Средний род и я. Нулевое окончание а. Женский род а.
и. Сондықтан now бәрі, осының бәрі осы таблицамен бірге келіп тұр. Осы жалғауларды жаттау керек. Нужно все это довести до автоматизма. Нужно выучить. Все абсолютно одинаково. Все повторяется, все возвращается. Мысал, көрейік. Енді осы мысалдарға қарайық. Бүгін Астанада қатты боран жоқ. Мысалы, сегодня нет сильного бурана. Енді сұрақ қояйық. Нет чего? Нет чего? Не жоқ бізде. Мысалы, қазақ тілінде не жоқ. Орыс тілінде чего? Родительный падеж болып тұр. Не бізде? Бұл атау септігін сұрағы, я? Нет чего? Нет бурана. Нет чего? Нет бурана. Какого бурана? Сильного бурана. Қандай буран жоқ? Қатты буран жоқ. Буран, что буран? Буран какой? Буран сильный, мужской род, я? Буран. Сонда біз осы сөзді іліксептікте қойғанда, когда мы ставим в родительном падеже, біз жалғауын қосамыз. Бурана в мужском роде. И прилагательное бізде солай кетеді. Сын есім. Осы буран деген сөзбен бірге кетеді. Сильного. Сильный. Какой? Деген жалғау болады. Сильного. Какого? Сильного бурана нет. Сильного бурана нет. Сөйлегенде біз ого деп айтпаймыз. Сөйлегенде біз айтам сильного. Жазғанда сіздер жазасыздар. Сильного бурана. Ары қарай көрейік. Мысалы, у нас нет общего дома. Я? У нас нет чего? Чего у нас нет? У нас нет дома. Дома. Какого дома? Общего. Дом чей? Дом мой. Мужской род, да? Буран тоже мой. Мужской род. А мы знаем, біз білеміз, мужской род болса, іліксептікте, в родительном падеже, единственное число, жекеше түрінде бізде қосылады. Дома. Бурана. Общего. На жерде сильного ого, на жерде общего. Неге? Общий. Общий. Сильный. Сильный үй болады, общий и болады, я? Мягче. Жұмсақтау кішкене айтамыз. Сильный бізде кішкене жуандау болады. Ого. На жерде общий. Мягкий, жіңішке. Общего болып шығады. Соны есте сақтау керек. Нет общего дома, нет сильного бурана. Басында атау септікте қою керек. В именительном падеже поставьте, содан кейін септік жалғауды қосқанда сіздер білесіздер. Қалай, не, қандай жалғауды қосуға болады. Я вышел откуда? Я вышел. Міне, откуда? Қайдан шықтым? Откуда я вышел? Я вышел из дома. Из дома. Откуда я вышел? Из дома. Из какого дома? Из своего дома. Из своего дома. Из чего дома? Из своего дома. То есть мы можем сказать из какого дома, а можем сказать из чего дома. Өз үйімнен шықтым. Қайдан шықтым? Өз үйімнен шықтым. Ары қарай көрейік. Это телефон генерального директора. Это телефон генерального директора. Это чей телефон? Бұл кімнің телефоны? Бұл бас директордың телефоны. Мына жерде нақты қазақ тіліндегіндей іліксептік болып тұр. Кімнің телефоны? Бас директордың. Сонда қалай болады орысша? Это телефон кого? Директора. Директор. Кто? Он, мужской род. Значит, болады. Какого директора? Генерального. Потому что генеральный, сильный. Генерального директора. Это номер генерального директора. Это квартира нашего директора. Кого директора? Деп осылай айтамыз. У тебя раньше не было интересной работы. Көрейік, я мына жерде. Сенде бұрын қызық жұмыс болған жоқ. Опять не было. Не было чего? Не было работы. Работа чья? Работа моя. Женский род, да? Работа. Нет чего? Нет работы. Чего? Не жоқ, жұмыс жоқ. Қандай жұмыс? Қызықты жұмыс. Интересный.
работы. Интересная, женский род, интересная работа, интересной работы. Женский род бізде интересной работы болып шығады. Сондықтан біз не көріп тұрмыз? Что мы видим? Қалай дұрыс болады? Мужской род болса, если слово стоит, если существительное мужского рода, то будет буран, бурана. Если женского рода, работа, работы болады. И прилагательное сын есім, соответственно, будет такого же рода, такое же окончание, как у существительного. Мужской род болса, мужской род болады. Женский род болса, женский род болады. Өткен сабақта біз лексептікпен таныстық. Лексептіктің жекеше түрі родительный падеж, единственное число, соны қарадық. Енді сіздердің тапсырмаларыңызды байқағанда, сіздерде қандай қиын жағдайлар болды, соларды қарастырып, сіздерге бірнеше ұқсайтын мысалдарды дайындап қойдық. Міне қараңыздар. Мысалы, это чья машина? Это чья машина деген сұрақ болса, мы отвечаем, это машина моего друга Армана. Машина кого? Машина Армана. Армана моего друга. Мы склоняем все здесь. Моего друга Армана. Друг. Мужской род болса, друг. Сонда склонение родительный падежде на жерде друг, друга болып кетеді. Арман, Армана. Какого друга? Моего друга. На жерде моего. Мой. Мужской род моего друга. Бірақ айтқанда біз айтамыз моего. То есть не обязательно говорить моего друга. Моего друга Армана. А у тебя есть свой дом? А у тебя есть свой дом? К сожалению, у меня нет своего дома. Я снимаю дом, да? К сожалению, у меня нет своего дома. Дом чей? Дом мой. Нет чего? Нет дома. Добавляем. Нет какого дома? Нет своего дома. Моего друга. Друг мой, мужской род. Своего дома. Дом мой, мужской род. Нет чего дома. Сонда мына жерде его прилагательно осындай жалғауларды қосып тұрмыз. Сколько стоит пакет свежего молока? Сколько стоит пакет свежего молока? Молоко, средний род. Что? Молоко, нет чего, молока. Бізде адыбысына ауысып кетеді. Нет чего, нет молока. Или сколько стоит пакет чего? Пакет молока. Сүт, сүт. Қандай сүт? Қанша тұрады? Бір пакет, сүттің бір пакеті қанша тұрады? Молоко свежее. Какое молоко? Свежее молоко. Нет какого молока? Свежего молока. Свежего молока. На жерде бізде стоит, ударение стоит деп айтамыз. Сколько стоит пакет свежего молока? Свежего молока нет, есть вчерашнее молоко. Свежего молока ничего, молока нет, да? На жерде қараңыздар. Свежего молока нет. Біз айттық қой өткен сабақта. Если нет болса орыс тілінде, сонда родительный падеж болып кетеді. Ничего нет молока. А есть болса, міне есть болса, есть что? Атау септік болады молоко. Средний род молоко. Есть молока нет. Нет родительный падеж, бар это именительный падеж. Где Арман? Арман қайда? Где Арман? Арман стоит возле твоего дома и ждет нас. Мына қараңыздар, ударение өткен ең бірінші сабақта сіздерге айттым. Мысалы, стоит и стоит, да? Бірдей сияқты. Бірақ на жерде сколько стоит, қанша тұрады, а на жерде қайда тұр? Где он стоит? Стоит. Бір сөз бірдей жазылады, бірақ мағынасы бөлек. Ударениені дұрыс қою керек на жерде. Он стоит возле твоего дома и ждет нас. Где он стоит? Возле дома стоит. Возле дома стоит. Возле какого дома? Возле твоего дома. Он стоит возле твоего
дома. На жерде бізде друг, дом деген сөз мужского рода было, сондықтан прилагательное, местоимение, принадлежность на жерде тоже мужского рода. Ал енді молоко средний род, сонда на жерде средний род болып кетті бізде. Енді мына жерде тағы бірнеше мысалымыз бар. Қараңыздар. Почему отменили рейс? Почему отменили рейс? Потому что из-за тумана самолет опоздал. Опоздал из-за чего? Из-за тумана. Туман. Что туман? Из-за чего тумана? На жерде туман мужского рода, а окончание мы добавляем в родительном падеже. Она пьет кофе без сахара? Она пьет кофе без сахара? Да, она пьет кофе без сахара. На жерде она пьет что? Кофе. Без чего? Без сахара. Без сахара на жерде элексептик. Без сахара. Ты когда пришел с работы? Слово работа у нас женского рода, да? Откуда пришел? Откуда? С работы. Я с работы пришел поздно. Работа женский род. Сонда в родительном падеже у нас вместо а получается и. Откуда? С чего? С работы. Влада. Давай пить чай. Давай пить чай. Давай. Но у нас же нет чая. Чай болса и краткое чай. Онда нет чего, нет чая. На жерде бізде қысқа и кратко яға ауысып кетеді. У нас нет чая. Міне осындай мысалдар. Ең күнделікті өмірде қолданылатын сөздер, қарап шығыңыздар. Содан кейін біз сіздерге айттық, я? Кофе деген сөз бұл өзгермейді, не склоняется. Кофе, пальто деген сөз. Сондықтан соларды септігенде қарау керек, байқау керек. Қалай олар септеледі. Енді көпше түрін қарап шығайық. Родительный падеж элексептік көпше түрінде бізде сын есімдер қалай өзгереді, соны көрейік. Мысалы, қараңыздар. Ие, ие деген бізде жалғауларымыз бар. Мысалы, маленькие, крупные, красивые, большие дегенде, я? Сонда родительный падеж болғанда элексептікте бізде сын есімдеріміз их деп ауысып кетеді. Категория рода на жерде біз оған қарамаймыз. Мужской, женский, средний род сын есімдерде көпше түрінде қарау қажет емес. Біз тек қана қараймыз. Егер ие болса их болады, ие болса их болады. Қазір мұны зат есімдер арқылы мысалдарды көріп шығайық. Сіздерге жеңілірек, ыңғайлы болсын деп біз осындай таблица жаздық сіздерге. Енді қараңыздар. Егер біздің зат есімдеріміз А немесе О дыбыстарға аяқталса, сонда, жеке түрде, сонда көпше түрінде бізде бұл дыбыстар түсіп қалады. Ешқандай дыбыс А не О болмайды. Алып тастаймыз оны. Мысалы, дело деген сөзді алсақ, көпше түрінде дела болады ғой, аны өзгертеміз, О аға өзгереді. Ал элексептікте бізде дело, нет чего, нет дел деп. Дел бұл көптік мағынада тұрған сөз. Нет дел. Менде ешқандай істерім жоқ. У меня нет дел, да? У меня нет больших дел. Или мысалы қараңыздар. Важные дела, я маңызды істер, маңызды жұмыстар. Много важных дел. На жерде бізде на жерде дел, О түсіп қалады. А түсіп қалады, сонда дел болады. Важных дел. Немесе газет деген сөзді алсақ. Жекеше түрінде газета, көпше түрінде газеты болады. Родительный падеж бізде А түсіп қалады, сонда болады газет. В киоске много газет. В киоске много интересных газет. Мысалы, интересные газеты, много интересных газет. Газет деп айтамыз. Картина. Картины. Көпше түрінде много чего. Много картин. Бізде А түсіп қалады, сонда болады просто картин. Много чего, много картин. Много чего, много известных картин. Известные картины, известных картин. В этом музее, в этой галерее известных картин много.
осы музейде, осы галереяда белгілі атақты сурет өте көп деп айтамыз, известных картин много. Колесо, дөңгелек, колесо, единственное число. Көпше түрінде мені йоға ауысып кетеді, сонда колеса болады. Колесо, колеса. Ал енді родительный падеж болса көпше түрінде нет зимних колес. О түсіп қалады, сонда колес болады. Нет зимних колес. У меня нет зимних колес, допустим. Зимние колеса, зимних колес болады. Келесіні көрейік. Мысалы, зат есімдерде нулевое окончание, Міне, жалғау болмаса, дом деген сөзді алсақ, Көпше түрінде бізде дома болады. Много чего, много домов. Содан кейін ов қосамыз. Домов. Допустим, теплые дома, много теплых домов. Дома, домов. Теплых домов болады мына жерде бізде. Телефон солай болады, стол деген сөздер. Телефонов, столов, модных столов, стильных телефонов деп айтамыз. Черных телефонов, удобных телефонов дегендей солай болады. Музей, мұражай, музей, и краткий, қысқа и. Сонда бізде музейі көпше түрінде болады. Музей, музейі, много чего, музеев. И краткий бізге ев болып кетеді. Музеев, музеев. В Астане много красивых музеев. Это красивые музеи, много красивых музеев. Егер сөз ц дыбысына аяқталса, мысалы ц, певец, әнші, көпше түрінде, мысалы певец деген сөзді алсақ, көпше түрінде певцы, а много кого? Много певцов, много певцов. Қазақстанда әншілер көп, Казахстане певцов много, әнші көп, певцов много. Мысалы, популярные, популярные певцы. Очень много популярных певцов. У нас много популярных певцов. Сонда ц дыбысы на жерде ауысып кетеді, ов болады. Певцов. Допустим. Или образец. Образец деген сөзді алсақ, нұсқа, үлгі, Образцы көпше түрінде болады. Образцы. Нет чего, нет новых образцов. Образцов. На жерде ц, образцы образцов болады, допустим. Образцы чего? Образцы заявлений. У нас нет чего? Нет образцов заявлений. На жерде заявлений деген сөз, ол да родительный падежде болып тұр. Чего заявлений? Сонда не байқап отырмыз біз? Егер бізде о болса, бізде бұл дыбыс түсіп қалады, сонда дел, газет, картин, колес. Егер нулевое окончание и ц болса, онда ов немесе ев болады. Домов, музеев, певцов, образцов. Мысалы, сөзіміз я дыбысына аяқталса, я дыбысына жекеше түрінде кухня, көпше түрінде бізде кухни, ал нет чего или много чего, много кухонь. Кухонь. Бізде мягкий знак болады. Я болса, сонда родительный падеж көпше түрінде мягкий знак болады. Кухня, кухонь. И я болса, ондай болмайды деп айтып жүрсіз, что қоспау. На жерде и яны қоспау керек. Тек қана я дыбысына аяқталса. Я, міне я, соңғы я дыбысы болса, мягкий знак болады. Кухня, кухонь. Песня, время дегенде, на жерде бізде песни, времена, бірақ на жерде не болады, бізде нулевое окончание болады. Песен, много песен, популярных песен, много интересных времен деп айтамыз. Песен, времен, популярные песни, много популярных песен, популярных песен. Популярные песни, популярных песен болады. Интересные времена, нет интересных времен болады. Сонда я-ға аяқталса, бізде мягкий знак болады, немесе нулевое окончание, жалғау болмайды.
содан кейін тағы мына жерде не бар бізде? Мягкий знак, твердый знак е, ш, щ, ч, ж. Егер біздің сөзіміз жекеше түрде осы дыбыстардың біреуіне аяқталса, онда бізде родительный падеж көпше түрінде ей болады. Ей болады. Сонда, допустим, мяч, мяч. Я бұл біреу ғана. Я мяч. Көпше түрінде мячи, ал мына жерде мячей. Мячей болады. Нет чего, нет мячей. Много кого, много коней. Конь болса, мягкий знак бізде түсіп қалады, сонда болады коней, коней, коней. Карандаш, ш дыбысына аяқталады, карандашей болады. Много цветных карандашей. Много цветных карандашей. Много хороших врачей. Врач, врачи, врачей. Овощ, овощ. Я овощи, овощей. В магазине, на базаре много свежих овощей. Свежих овощей. Допустим, свежие овощи, свежих овощей. Привезли много свежих овощей. Пляж, пляж, пляжей. Пляж дегеніміз жағажай, я? Сонда много песчаных пляжей. Сонда қараңыздар. Жекеше түрінде мяч, конь, карандаш, врач, овощ, пляж. Красный мяч, быстрый конь, желтый карандаш, хороший врач, свежий овощ, песчаный пляж. Көпше түрінде қалай болады? Красные мячи, быстрые кони, красные карандаши, хорошие врачи, свежие овощи, песчаные пляжи. Элексептикте родительный падеж. В магазине, в спортивном магазине много красных мяч. Начальная форма, жекеше түрді начальная формасын алып тұрмыз. Мячей. Много быстрых коней. Много цветных карандашей. Много хороших врачей. Много свежих овощей. И много песчаных пляжей. Сонда сын есім бізде ие болса их болады көпше түрінде, ие аяқталса их болады. Пример келтіріңіз. Я. Ну опять давайте посмотрим. Иеге. Какие возьмем, допустим? Большие, маленькие города, да? Большие города, маленькие города, много больших городов, маленьких городов. Умные дети, умных детей. Красивые дети, красивых детей. Сондықтан сіздерге осы конструкция бойынша, осы таблица бойынша қарау керек. Қандай дыбысқа сөз аяқталады, сонда көпше түрінде солай болады. Мысалы, жекеше түрі осыған туры, байланыс болады. Көпше түрінде кішкене басқаша, міне дело, о түсіп қалды, дел, газета, а түсіп қалды, газет, картина, а түсіп қалды, картин, колесо, колес болады. На жерде, мысалы, дом, домов, о қосып қоямыз. Музей, музеев. Певец, певцов. Образец, образцов болады. Я, мягкий знак, нулевое окончание. Кухня, кухонь. Песня, песен. Время, времен. Мягкий знак, твердый знак. Е, ш, щ, ч, ж болса, бәрі де е болып ауысып кетеді. Родительный падеж көпше түрінде, элексептік көпше түрінде. Мячей, коней, карандашей, врачей, овощей, пляжей. Солай болады. Енді міне диалог осы мысалды көріп шығайық. Я слышала, что в этом городе есть много интересных музеев. Я слышала, что в этом городе есть много интересных музеев. Много чего? Много музеев. Каких музеев? Интересных.
интересных музеев. Да, у нас много музеев. У нас много музеев. У нас много чего? У нас много музеев. Мен осы қалада көп қызық мұражай бар деп естідім. Много интересных музеев. Бізде мұражай көп. У нас много музеев. Міне, ары қарай. Ты сегодня свободен? Ты сегодня свободен? Сен бүгін боссың ба? Нет, у меня сегодня много важных встреч, много важных дел. Встреч, дел. Мына жерде бізде дело, встреча дегенде жалғауымыз түсіп қалады. Много важных встреч, много важных дел. Много важных дел болады. В Казахстане много популярных певцов. В Казахстане много популярных певцов. Много популярных певцов. Мына жерде певец деген сөз, певец ц дыбысына аяқталады, сонда оф деп ауысып кетеді. В Казахстане много популярных певцов. Да, конечно, у нас очень много популярных певцов и песен. У нас очень много популярных певцов и песен. Певцов оф, песен, песня я дыбысы болады. Песен, на жерде нулевое будет, много песен. А в Нур-Султане есть песчаные пляжи? А в Нур-Султане есть песчаные пляжи? У нас нет песчаных пляжей, но есть искусственные пляжи. У нас нет чего? Нет пляжей. Каких пляжей? Песчаных. Пляж деген сөзіміз ж дыбысына аяқталады, Ж дыбысына аяқталады, сонда ей деген қосамыз көпше түрінде. Пляжей. Мына осы таблица арқылы. Ж, ш, ш, ч, е, твердый знак, мягкий знак, е болып асып кетеді. Мына өте жақсы диалог. Осылай өздеріңіз мысалдарыңызды келтіріп ауыстыруға болады. Сөздеріңіз мысалы музей дегенде и краткий дыбысына аяқталсын. Содан кейін встреча, дело деген сөздерді келтіріп, ұқсайтын сөздерді, осылай сөйлемдерді құрастыра беріңіздер. Бізде осындай диалог формалары бар. Мысалы, көрейік, допустим, добрый день. Подскажите, где все преподаватели? Подскажите, где все преподаватели? Қайырлы күн. Барлық оқытушылар қайда? Преподаватели бізде көпше түрінде тұр. Мына жерде сөздің түбірі преподаватель, мягкий знак болады, Бірақ та біз осы таблицадағындай көргенде, мына жерде мягкий знак болса, бізде и дыбысына ауысады, сондықтан преподаватель, бізде преподаватели болады, Где все преподаватели? Добрый день. Сегодня преподавателей не будет. Сегодня преподавателей не будет. На жерде и дыбысы бізде родительный падеж ей болады. Не будет кого? Не будет преподавателей. Кім болмайды? Оқытушылар болмайды. Кого не будет, преподавателей не будет. Спасибо. Рахмет. Енді келесі жағдаятты көрейік. Допустим, сіз салонға келдіңіз, Мысалы, тігін салоны болсын, сұлулық салоны болсын, Сонда немесе банк, сіз келдіңіз, банкқа келсеңіздер, сонда сіздер сұрайсыздар, мысалы. Есть свободные мастера? Есть свободные мастера? Бос мастерлар бар ма? Мысалы, свободные кто? Мастера. Множественное число. Мастер – это мой мужской род, но мы сказали во множественном числе бізде мастера. Ад жалғауы ауысады, Мастер, мастера, свободные мастера. Точно так же, допустим, электрик. Электрик, түбірі электрик, электрики болады мына жерде. Или менеджера. Менеджера. Менеджер ол біреу, менеджера көп. Сонда біз сұраймыз. Есть свободные мастера? Есть свободные электрики? Есть свободные менеджера? Содан кейін қалай жауап береміз, мысалы? Менеджер сізге айтады. К сожалению, свободных мастеров нет. К сожалению, свободных электриков нет. К сожалению, свободных менеджеров нет. Кого нет? Кім жоқ? Свободных. Свободные. Свободных. Свободные. Свободных. Деп солай айтамыз.
мастеров. Кого? Мастеров. Электриков. Менеджеров. Солай деп айтамыз. Менеджеров. Мастеров, электриков, менеджеров. Сонда мына жерде біз не байқаймыз? Бізде жаңағы көпше түрінде осы жалғаулар қала береді. Их. Осылай болады. Соны жаңағы қарау керек. Келесі диалогты көрейік. Мысалы, мне нужны мягкие диваны. Біз жиһаз дүкеніне кірдік, содан кейін айтамыз. Мне нужны мягкие диваны. Маған жұмсақ дивандар керек. Диван. Единственное число, көпше түрінде бізде диваны болады. Мягкие диваны. Да, у нас мягких диванов много. У нас есть мягкие диваны. Или да, у нас мягких диванов много. Допустим, жұмсақ диван бізде көп. У нас много чего? У нас много диванов. Каких диванов? Мягких. Сонда мына жерде ие болса их болады, ие болса их болады. Негізі қиын емес. Қараңыздар. И солай бірдей болып шығады. Диваны, диванов. Но здесь у нас вот, допустим, мысалы, преподавателей мягкая ей болады, мастеров. Почему преподавателей? Неге айтамыз солай? Потому что мягкая бізде жіңішкі белгісі болды. Преподавателей. Мягкий знак, жіңішкі белгісі ол сөзді жұмсартады. Сондықтан ей қосамыз. Мына жерде біз көрсеттік осы таблицада. Ал егер кішкене сөзіміз жуандау болса, мастер, электрик, менеджер. Да? Сонда мастеров, электриков, менеджеров. Оф болады. Оф қосамыз. Диванов. Жуан сөз болып тұр. Жіңішке белгісі жоқ. Сондықтан оф болады. Прилагательное оған қарамайды. И. Басқа жоқ. Басқа жоқ. У этого, мысалы, біз сұраймыз, да? Осы дәрігердің бос күндері бар ма? Осы аптада. У этого врача на этой неделе есть свободные дни? Хотел записаться, да? Запись маған осы дәрігерге жазылу керек. Сонда, мысалы... Жоқ тұрсын, не видно. Сонда мына жерде, мысалы, бізге регистратура, да, ресепшнда айтады. У этого врача на этой неделе мало свободных дней. Осы дәрігердің осы аптада бос күндері аз. Мало свободных дней. Мына, қарайық, көрейік. День. Бұл жекеше түрі болады, День, мягкий знак. Көпше түрінде свободные дни. Свободный день, свободные дни и мало свободных дней.